Бұл Бахашак онлайн өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Бүгінгі 4-ші видео сабақта Қытай тілінде өте пайдалы сөзді үйренетін боламыз. Мүмкін бұл сәлем сөзінен кейін екінші пайдалы сөз шығар. Ол рахмет әрі оқасы жоқ. Енді бүгінгі сабақтан кейін мен жаңа сөздердің аудармасын өзімнің сөздігімнің ішінен көрсететін боламын. Айтпақшы, бұл жерде басқа да аудармалар бар. Қазақша, орысша, ағылшынша, түркше. Егер әрине бұл тілдердің ішінен біреуін білетін болсаңыз, онда жаңа сөздердің мағынасын әр тілдің қырынан түсіну өте оңай болады. Неге бұл 4 тіл десеңіз, біріншіден бұл тілдерді мен білемін, екіншіден қазір мен қазақша, орысша, қытай тілін үйретіп жатырмын. Болашақта ағылшынша, түркшеде оқытатын жоспарларым бар. Әрине, қытай тілінен кейін қазақ тілінде бұл тілдерде үйрететін боламын. Осындай үлкен-үлкен жоспарларым бар. Құдай қаласа жетерміз. Ал енді кеттік. Рахмет сөзі қалай оқылады? Сесе. Сесе деп оқылады. Қараңыздар. X әріпі пининдардың ішінде келген кезде міндет түрде С және жіңішке белгісі арқылы оқылады. Се. Се деп қана оқылу керек, жарай ма? Се. Се. Қасында И мен есі бар, барлығы естілу керек. Се. 4-ші тон. Се. Се. 4-ші тон. Се. Енді қараңыздар, екі иероглиф, бірде иероглиф тұр, екіншісі бұндай жағдайда 0-ші тон болып оқылады. Бұлай. Се, се. Екеуі де 4-ші тон болатын болса, ол бұлай естіледі. Се, се, ол дұрыс емес. Се, се, дұрыс емес. Се, се. Әрине, се, се деп айтсаңыз мүмкін қытайлардың 90 немесе 80% түсіну мүмкін, бірақ бізге 100%-дық нәтиже керек. Сол үшін 4-ші тон, 0-ші тон. Се, се. Се, се. Осылай айту керек. Се құлайды. Се, се. Се, се. Бізде алдында қандай 0-ші тон мен қандай тондар болды? 3-ші мен 0-ші тон болды. Ол қалай оқылды? Нино, хаума, ал бұнда құлайды 0-ші. Се, се. Мүмкін сіздер бұл сөздің қате нұсқасын көп естіген шығарсыздар. Шеше, сесе, шеше деп әр түрлі естіген шығарсыздар. Мүмкін айтқан да шығарсыздар. Оның барлығы дұрыс емес, естеріңізден барлығын өшіріп тастаңыздар да, бұл дұрыс сөйлеуді жазып қойыңыздар. Қайталаңыздар. Се, се. Енді рахмет сөзіне жауап оқасы жоқ. Ол буйом се. Енді бұл иероглифтарды бір-бірден түсіндіріп шығайын. Қараңыздар, бірінші иероглиф бу деп оқылады, 4-ші тон. Енді мағынасы емес. Мысалы, жақсы, жақсы емес. Жаман, жаман емес деп айтуға болады. Немесе етістіктерде емес деп айтпаймыз ғой қазақ тілінде. Барамын, бармаймын деп айтамыз. Бірақ қытай тілінде осы иероглифті алдына қойсақ, сонда бармаймын деп шыға келеді. Қараңыздар. Бу 4-ші тон емес дегенді білдіреді. Енді бір кішкентай ереже бар. Будан кейін келесі иероглиф 4-ші тонмен келетін болса, онда бұл бу 2-ші тон болып оқылып кетеді. Жарай ма? Оны есте сақтап алыңыздар. Бу. Енді қараңыздар. Йоң 4-ші тон, ал бу жаңа айттым ғой, 2-ші тон болып оқылып кетеді. Буйоң. Буйоң көтереміз, құлатамыз. Буйоң. Буйоң. Мағынасы қалай? Тіке мағынасын аударатын болсақ, қолданбай-ақ қой. Дұрыс қой. Йоң деген қолдану, бу деген қолданбау. Қолданбау деген білдіреді. Қараңыздар. Енді үшінші иероглиф жаңа рахмет сөзіндегі сол иероглиф қой. Се. С жіңішке белгісі, И мен Е міндет түрде. Се. Се. Енді бәрін бірге оқимыз. Буйоң се. Буйоң се. Бірдей қайталаңыздар, жарай ма? Дауыстарыңызды шығарып мұқият. Буйоң се. Егер сөзбе сөз аударатын болсақ, мағынасы рахметті қолданбай ақ қой, иә? Рахмет айтпай ақ қой деген сөз. Бірақ әрине оқас жоқ деп аударсаңыз жеткілікті. Буйоң се. Буйоң се. Осылай бірде қайталайсыздар. Ал енді бұл екі сөзді қайтадан бір-екі рет қайталайық жақсылап тұрып. Қараңыздар, 4-ші тон, 0-ші тон. Се, се. Се, се. Се, се. Енді жауабы буйоң се. Буйоң се. Буйоң се. Осылай айтатын болсаңыздар,
қытайлықтардың барлығының 100% сіздерді түсінетін болады. Кепілдік беремін. Міне, осылай өте пайдалы сөздерді үйреніп алдыңыздар. Айтпақшы, егер бұл материалға байланысты сұрақтарыңыз болса, бір жерлер түсініксіз болса, мағынасы, айтылуы, жазылуы түсініксіз болса, бізге жазыңыздар, міндетті түрде көмектесеміз. Бұл Бахашак онлайн, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте.